Көз тимесін, қазақстандықтардың саны 18 миллион 630 мыңнан асыпты. Бірінші қаңтардағы ақпар, қазанда ұлттық халық санағы өтеді. 19 миллионнан асудан үміт бар. Елеңдер тұсы қалалықтардың үлесі артып, далалықтар азайыпты. Ауылды жалаңаштамайыға ғайын, ел бесігі арқауы. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның айшықты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Әлемдегі ең ірі ет өндіруші Tyson Food компаниясы Қазақстанда өз желісін ашқысы бар. Аптада өкілдері Алматы облыс әкімімен кездесіп қайтты. Өткенге есеп берді, болашақ жоспарларды таныстырды. Аптада облыс әкімі Амандық Баталов қоғамдық кеңес алдында есеп берді. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігінің жарқын үлгісі. Белгілі бизнесмендер Болат Әбілов пен Ораз Жандосовтар қапшағайлық 30 отбасына үй сатып әперді. Кәсіпкерлер қуанып жатыр. Қазақстандық 1 миллион 200 мың кәсіпкерлік субъектісі алдағы 3 жыл 3 түрлі салықтан босатылды. Ешкімде еш нәрседе ұмытылмай. Ел қызылағаш оқиғасына 10 жыл толады. Абайдың 175 жылдығына тарту. Облыстық драма театр алғаш рет Абай трагедиясын сахналады. Америкалық Tyson Foods компаниясы өз желісін Қазақстанда дамытқысы бар. Әлемдік деңгейдегі агробизнес құрылым өкілдері ірі ет комбинатын салу үшін республика аймақтарымен танысып жүр. Әзірге талап таңдауларына сәйкес келетін бірден бір аймақ Алматы облысы сынды. Аптада компанияның вице-президенті сыйыр етін өндіру бағыты бойынша бас директоры Миллер Шейн бастаған делегация Алматы облысына келді. Амандық Баталовпен кездесіп, өңірдің инвестициялық мүмкіндіктерімен танысты. Айта кетелік, ақш пен өзара ынтымақтастықтың ілгерілеуіне ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі аса көңіл бөліп отыр. Әсіресе Америка капиталының Қазақстан экономикасына құйылуын қалайды. Жалпы бұл салада оң үрдіс бар. Мәселен, 2019 жылы Америка Құрама Штаттарынан біздің елімізге инвестиция ағыны 45%-ға ұлғайыпты. Tyson Foods әйгілі бренд. Ет өндіруден әлемде екінші орында тұр. 60 жылдық тарихы бар. Өнімі 100 мемлекетте сұранысқа ие. Құс, сиыр және шошқа етін өңдейді. Жылдық табысы 42 миллиард доллардан асады. 146 мың жұмыс орнын беріп отыр. Алпауыт. Әзірге өндіріс ошақтары ақш, Қытай мен Индияда ғана. Төртінші желісін Қазақстанда ашқысы бар. Ақш инвестициясын тарту ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың қалауы. Америкаға сапарында Асқар Маминде Tyson Foods компаниясының басқарма төрағасы Джон Тайсон мен заманауи агро мультипротеин индустриясын дамыту туралы келісімге қол қойысып келгентін. Американдықтардың бұл келісі Қазақстан бойынша инвестицияларына тиімді аймақты анықтау. Very good meeting, and you know there's plenty of opportunities within Kazakhstan. Біздің қазіргі мақсатымыз Қазақстан бойынша ақпарат жинау. Алып комбинат салу үшін мал басы жеткілікті, инфрақұрылым дамыған, логистика қолайлы болуы шарт. Соны анықтап саралауға келдік. Республиканың солтүстік аймағын көрдік. Кеше Алматы қаласы әкімдігі бірнеше ұсыныс жасады. Енді Алматы облысын көрмекпіз. Үлкен жоба, үлкен инвестиция, үлкен мүмкіндіктер. Tyson Foods салмақ комбинат алып, жылына 500 мың ірі қара өңдерлік, 2000 жұмыс орнында. Инвестиция 300-500 миллион доллар аралығында. Кластерлік дамуға да ықпалы зор. Комбинат маңында санитария, химия, картон, қалбыр өнімдері зауыттары салынуы заңды. Қысқасы, Tyson Foods қай аймаққа келсе, экономикасын күрт көтерері айғақ. Тиісінше Амандық Баталып, әлемдік компанияны мейлінше үгіттеп жатыр. Таяуда үкімет отырысында іскер ұсыныс жасаған, ал бұл жолы сауатты инвест таныстырылым жасатты. Тиімді локациялық орындарды таныстырды. Сіздердің Қазақстанды таңдауларыңыздың өзі дұрыс шешім. Жері суық нарлы. Елі еңбекқор. Малды бапта өсіруге икемділік этникалық бір ерекшелігі. Ал Алматы облысын таңдасаңыздар тіпті ұтымды болады. Аймақта мал басын күрт көбейтуге қажет алғышарттың бәрі бар. Жер көп, азықтық база жеткілікті. Елдегі сояның 90, жүгерінің 80,
қан қылшасының 70% бізде өсет. Қаратал мен Балқашта көп жылдық табиғи шөп мол. Амандық Баталып барын салды, жанын салды. Инвесторларға барлық жағдай жасалатынын айтты. Қызықтырып бақты, комбинат салуға қолайлы жерлерді ұсынды нақты. Іскер батыл ұсыныстар жасады. Өзіндік харизмасымен де баурады. Американдықтар кездесу барысында бастарын жиі шұлғып отырды. Көнгендей, бірақ соңғы шешімдерін кейінірек кеңесе келе жарияламақ. Әзірге анализ жасап жатыр. Аясында Алматы облысындағы бірнеше локациялық нүктелерді аралап шықпақ. Әкімдеріңіз өз облысы үшін бәріне дайындығын көрсетті. Аймақ мүмкіндіктерін тамаша таныстырды. Біз әкім ұсынған локациялық орындарды көріп шығамыз, жан-жақты зерделейміз. Америкаға барған соң директорлар кеңесінде баяндама жасаймыз. Шешімі сол жерде шығарылатын болады. Ет зауыты қайда, қашан салынады, қашан инвестиция құйылады. Бәрі-бәрі сол кезде ұйғарылады. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нөсіпов, Жетісу телеарнасы. Я, американдықтар ойланып кетті. Ұтымды ұсыныспен оралғай деп тілелік. Айт-айтпа, елдегі өзге аймақтарға қарағанда Алматы облысының агроөнеркәсіп саласындағы мүмкіндіктері кең. Биыл саладағы жалпы өнім ауқымын 1 триллион теңгеге жеткізу жоспарда. Экспортты 23%-ға арттырмақшы. Шетелдік инвесторлар үшін тартымды тағы бір тұсымыз экономикалық өсім тұрақтылығы. 2019 жылы жалпы өңірлік өнім 3 триллион теңгеден асты. Алматы облысының әлеуметтік экономикалық дамуы көңілді оғайтарлық. Толық қанды ақпаратты әкімнің өз аузынан естігілеріңіз келсе, 19 ақпан күні сағат 11-де облыстық драма театрына келсеңіздер болады. Амандық Баталып ел алдында есеп береді. Ал 17 ақпан күні сағат 11-де облыс әкімдігінде азаматтық қабылда өткізеді. Үлкен кездесулер алдында аймақ басшысы қоғамдық кеңес мүшелерімен де кездесті. Өңір үшін маңызды мақсат міндеттерді таныстырды. Облыс экономикасы ілгері. Былтыр 48 мың жаңа жұмыс орны ашылды. Оның 31 мыңнан астамы тұрақты жұмыспен қамтылды. Мұның барлығы өңірде ашылған кәсіпорындардың жемісі. Бюджет көлемі 500 миллиард теңгеге жетті. Оның 226 миллиарды өзіндік кіріс. Жиында Амандық Баталов атқарылған жұмыстармен қатар алдағы жоспарлармен де бөлісті. Алматинская область снажился 4,5%. Өткен жылдың қорытындысы бойынша өңірлік өнім көлемі 4,5%-ға өсіп, 3 триллион теңгеден асты. Мен мақтанышпен бұл өте жақсы көрсеткіш екенін айталам. Енді биылғы мақсат өнім көлемін 586 миллиард теңге, оның 252 миллиардын өзіндік кіріске жеткізу. Бұл аймақтағы әлеуметтік мәселенің 75% шешуге мүмкіндік береді. Алматы облысы ауыл шаруашылығы әлеуеті зор аймақ. Бұл салада келер жылы рекордтық көрсеткіштер күтіледі. Оған агроөнеркәсіптік кешенде ұсынылып жатқан жаңашыл жобалар негіз дейді облыс әкімі. Жаңа технологияларда енгізу көзделген. Газдандыру мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Бүгінде өңірдегі 144 елді мекенге табиғи газ тартылған. Биыл Текел қаласы мен Ескелді, Балқаш, Кербұлақ, Көксу аудандарындағы ауыл арасына газ жүйелерін жүргізу қолға алынады. Бұл жұмысқа инвесторлар тартылып, биыл кешендегі газдандыру мәселесін толығымен шешілмек. Мұндан бөлек облыстағы үш ауысымдағы мектептер мәселесі шешіліп, тұрғын үй құрылысы жалғасатынын жеткізді. Построили мы 894 тысяч квадратных метров жилья на 25. 2019 жылы 894 мың шаршы метр баспана қолданысқа берілді. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 25%-ға артық. Нұрлы жер 7-20-25. Бақытты отбасы аясында 2449 отбасы баспаналы болды. Қатарында көп балалылар да бар. Ал 2020 жылғы жоспарға сәйкес 3600 отбасын, оның ішінде 2400 көп балалы тұрмысы төмен жанұяларды тұрғын үймен қамтамасыз етуіміз керек. Облыста атқарылып жатқан жұмыстармен танысқан қоғамдық кеңес мүшелері көкейтесті сауалдарын қойды. Маңызды мәселенің бірі дәрігерлер тапшылығы. Біздің өңірде дәрігерлер аз. Бұл мәселені қалай шешіп жатырсыздар? Мы с университетом Аспандияров заключили договор.
Қазір біздің облыс Алматы қаласындағы дәргерлерді дайындайтын Асфендияров атындағы жоғарғы оқу орнымен келісім жасадық. Ақша бөлінді, гранттар да қарастырылған. Қазір әр аудан басшысына жас дәргерлерді баспанымен қамту бойынша осыны жасасын деген тапсырма бердім. Қазір әзірленіп жатыр. Жарықтың негізсіз қымбаттауымен табиғи газ мәселесін қатаң бақылауға алу қажет. Облыс белсенділерінің бұл талабы да жиында айтылды. Қазір орынбасарларымда ауыс түйіс болып жатыр. Мен жауаптыны белгілеймін. Сол жұмысты толық жүктеймін. Табиғи газды тартуды бақылау қаламын. Ал жарықтың тарифі бойынша біз өңірден артылған қаражат есебінен жарық бағасын 4%-ға дейін төмендетіп отырмыз. Бірақ бұның негізсіз қымбаттауына жол бермейміз. Жарық бағасын жіті бақылауға алыңыздар. Басқосуда жол сапасы, мүгедектерге арналған оңалту орталығы, балалар ойын алаңы, жолдағы қауіпсіздік және тағы да басқа мәселелер көтерілді. Мұнда айтылған әр проблема облыс әкімі өз бақылауына алды. Жиын соңында қоғамдық кеңес мүшелері Амандығы басылына ризашылықтарын білдірді. Айтуларынша, өңірдегі қай салада да өсім бар. Осы қалыптан таймаса, жетісулықтар биыл да мол жетістіктерге қол жеткізетініне сенім білдірді. Өңір басшысы атқарған жұмыстарға өте жақсы деген баға беріп тарқасты. Мадина Берқызы, Назир Хамзин, Жетсу телеарнасы. Алматы облысы әкімі аппаратында кадрлік ауыс-түйістер бар. Аптада облыс әкімінің келісімімен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен полиция департаментінің басшылары тағайындалды. Біле жүріңіздер, жемқорлықпен күреске енді Ернар Мақажанов бас көз болады. Қаржы полициясы мемлекеттік кірістер құқық қорғау саласында қызмет жасаған. Ал Алматы облыстық ішкі істер саласы органдарда 30 жылдық тәжірибесі бар генерал-майор Серік Күдебаевқа сеніп тапсырылды. Амандық Баталов жаңа тағайындалған лауазым иелерін облыс активіне таныстырды, табыс тіледі. Ал қос саланы бұған дейін басқарып келген Данияр Тұрғанбаев пен Мұрат Үрімхановтарға алғыс айтты. Жаңа жұмыстарында сәттілік тіледі. Тілейтін тілегіміз жақсылап бірге жұмыс істеп, наша главная задача выполнять все задачи, которые перед нами стоял елбасы, президент Қасым-Жомарт Кемелевич Тоқаев. Вот это главная задача. И мы должны над этим все работать. Рахмет. Өзгеріс мұнымен біткен жоқ. Аптада Алматы облысы әкімінің өкімімен білім басқармасына да жаңа басшы тағайындалды. Бұл жауапты қызметті енді Майгүл Тілеутайқызы Омарова атқаратын болады. Ақсу ауданының тумасы, Абай атындағы мемлекеттік университетінің түлегі, білім саласында көп жылдар еңбек еткен. 2011 жылдан бастап Алматы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары қызметін атқарған. Ал бұл лауазымдағы Дәурен Жүнісов таяуда өз өтініші бойынша қызметінен босатылды. Аптада Алматы облысы әкімінің орынбасары Бағдат Мәнізоровта қызметтен кетті. Өз еркімен. Мұны Амандық Баталып апта басында аппарат жиынында мәлімдеді. Бағдат Сайланбайұлы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, кәсіпкерлік және туризм салаларына жетекшілік еткені мәлім. Облыс әкімі оның қызмет барысында өзінің іскерлігін көрсеткендігін атап өтті. Аз уақыт ішінде Арыс қаласын қайта қалпына келтіру, аймақты газдандыру ісіне айтарлықтай үлес қосқандығын атап өтті. Елбасының бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі туралы бастамасы қызу қолдауға ие. Бір жарқын көрінісі Алматы облысында. Аптада елімізге белгілі бизнесмендер Болат Әбіліп пен Ораз Жандосовтар қапшағайлық 30 отбасына тұрғын үй сертификаттарын табыс етті. 8 жетім балаға, 7 мүгедекке, 15 көп балалы отбасына баспана сатып әперді. Әлжуаз әлеуметтік қуантқан Universe Күн Қуат Energy компаниясы осы азаматтарға тиесілі. Былтыр Қапшағай қаласы маңында 100 мегаваттық күн электр стансасын салғызған болатын. Сол кезде қаланың 50 жылдық мерейтойын ескеріп, көркейтуге 250 миллион теңге беруге уәде еткен еді. Сөздерінде тұрды. Биыл облыс әкімі Амандық Баталыппен кеңесе келе, бұл соманы игі іске жұмсады. Үйсіздерге баспана сыйлауға ұйғарыпты. 30 отбасы 150-ге тарта жан, көп жылдар жандарын жеген баспана проблемасынан бір жола құтылды. Құтайды, қуанды, қолдарына тұрғын үй сертификаттары тиді. Игіске ықпал еткен Амандық Баталып, беделінің арқасы. Болат Абилов, Ораз Жандосовсынды бизнес өкілдері Қапшағайға инвестиция құйып, 100 мегаватт күн электр станциясын салғантын, шашуына 250 миллион теңге атаған еді. Сөздерінде тұрды, 30 пәтер сыйлады. Көптен күткен арманым осы, өзімнің жеке шаңырағым болған. Аллаға тәуба, жеті балам бар. 2008 жылдан бері пәтер жалдап тұрдым ғой.
жеке өзімнің жеке үйім болған жоқ. Бала саны көбейген сайын әрине қиын ғой осындай жағдайда. Бірақ та жеттім. Қиындық бенен жеттім десем де болады. Осындай бізге пәтер беріп қайырымдық көрсетіп отқан азаматтарға, ер азаматтарға мыңда бір алғыс. Алла қалап баспаналы болып отырым. Мына меценат кісілерге рахмет. Осыдан 9 жыл бұрын әкем қайтыс болған. Алланың қалауымен әтер үйлі болып отырым. Екі балам бар. Енді басым деп рахмет айтам. Тұрғын үй құрылысында Алматы облысы авангард. Жылына 1 миллион шаршы метр тұрғын үй берілмек. Нұрлы жер, бақытты отбасы, 7-20-25 бағдарламалары сеп. Меценаттар көмегі де зор. 2019 жылы аймақ бойынша 200-дей отбасына үй әперді. Кең болсаң, кем болмайсың дейді ғой қазақ. Қандай керемет осындай жігіттердің несі, істегенісі. Мейірімділік деген қандай жақсы. Құтты болсын. Отбасыларыңызда арғашан бақыт пен қуаныш болсын. Балдарыңыз жаңа мына неден көргенде жүрегің ауырады. Иә, көздерінен жас шықпасын ешқашан. Жас шықпасын, арғашан бақытты болып өссін. Осы пәтерлер сіздерге тек қана қуаныш әкелсін. Тек қана жақсылық әкелсін. Сіздердің үйіңізде дастархан тек қана тойларға жайылсын. Сертификаттары сыйланған үй Теңіз Тауэрс тұрғын үй кешенінде. 5 қабатты 70 пәтерлі үй. Құрылысы қауырт жүріп жатыр. Мамырда аяқталуы тиіс. Құрылысты біз ноябр айында бастадық. Алла бұйыртса, осы апрельдің аяғында полный сдача жасаймыз деп отырмыз. Үй бір бөлмелі, екі бөлмелі, үш бөлмелі пәтерлер. Объектіде қазір 60 адам жұмыс істеп жатыр. Қазір мынау кладкасы жүріп жатыр, бетоны құйылып жатыр. Сантехника, электрика бәрі параллельно жүріп жатыр. Қапшағай қарқынды өсіп келеді. 2021 жылға дейін 5 қабатты 5 үй салынады. Мәселен, Балсу кешенінде 7-20-25 бойынша 3 үй дайын тұр. Термомакс серіктестігінікі жаңа технологиялы, қабырғалары жеңіл жұқа, құрыш конструкциядан. Үй сапасында гәп жоқ. Жапониялық әдіс тез көтеріледі. Әкім қызығушылық танытты. Бас директоры Айбар Субаловқа жаңа технологиямен Талдықорғанда мұғалімдер мен дәрігерлер үшін үй салуға ұсыныс жасады. Говорил же я, для врачей, давай будем строить дома. Давай с ним заключим договор. Всем врачам, учителям. В Талдыкургане можно? Это... Нет, не только в Талдыкургане. Где нам не хватает? Алга, Баргандарга. Очень удобно. За сезон можем поставить. Коктем до вас так, где уже крысимся? В этом Талдыкургане давай вот, он пусть начнет. Ага. Мы посчитаем. Но уже не так, что как он на продажу, а пусть себе это сделает. Для врачей, для учителей. Давай городок сделаем. Хорошо. Сапар соңында әкім Қапшағай қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне соқты. Таяуда 164 миллион теңге бөлгізіп, ғимарат сатып алдыртқан жұмыстарымен танысты. Нысанда 12 ірілі ұсақты ұжым отырады. Қатарында үкіметтік емес ұйымдар да бар. Аймақ басшысы бірнешеуіне кірді, жетістіктерін сұрап білді, жаңа бастамаларға құлшындырды, жан-жақты қолдауға әзірлігін танытты. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Аптада текелілік 40 отбасыда шаңырақ алып шаттанды. Шымыр серіктестігі Моны қалада 5 қабатты жаңа үй тұрғызыпты. 7 ай салыпты. Сапалы деп қуанып жатыр жұртшылық. Пәтер кілттерін қала әкімі Бақтияр Өнербаев табыстады. Тізімдегілер көп жылдар кезек күткендер. Көп балалы жалғыз бастаналар, әлеуметтік әлжуаз топ өкілдері де бар. Қуаныштарын Алмат Хамит бөлісіп қайтты. Сағындыра жеткен сәт. Жиналғандардың қуанышында шек жоқ. Бірер сәтте жаңа үйлеріне қадам басқалы тұр. Көптен күткеніне қол жеткізген ағайын туғандарымен тегіс жиналыпты. Салтанатты шараға қала әкімі келіп, қоныс иелерін құттықтады. Барлықтарыңызды қоныстарыңызбен құттықтаймын. Текеліктерді, қонақтарды осындай жақсы күндеріңіз көп болсын. Мемлекет тарапынан қаражат қомақты бөліне берсін, осындай үйлер салына берсін. Мұқтаж адамдарға кілттерін табыстай берейік. Қоныстарыңыз құтты болсын. Үйлі болып жатқандар көп балалы, аз қамтылған және жетім балалар. Алды 15, арты 5 жыл кезекте тұрған. Қатарында көп балалы Әбдірешевтер отбасы да бар. 5 баланың атанасы отау құрғалы пәтер жалдап тұрып келген. Енді міне жеке баспанаға қол жеткізді. Отанасы дән риза.
Мне жолдасым екеміз бүгін үйдің кілтін алдық, өте қуаныштымыз, елбасымызға ризамыз, облыс әкіміне, текел әкіміне ризамыз, көп-көп рахметімізді айтамыз. Осы үйде бақытты болып тұра берек. Бұл көп қабатты тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасымен салынды. Жергілікті және мемлекет бюджет есебінен 335,1 миллион теңге жұмсалған. Мердігер Шымыр компаниясымен Керуен сервис. Үш бөлмелі 10, 2 бөлмелі және 1 бөлмелі 30 пәтері бар. Қала басшылығының айтуынша, осы жылы тағы осындай екі үйдің құрылысын бастамақ. Бүгінгі таңда 1,5 мың адамдай кезекте тұр Текелі қаласының өзінде. Бұл бағытта жұмыс атқарып жатырмыз. Қазір біздің қолымызда 2-40 пәтерлі үйдің құжаттары дайын, жобалық құжаттары сараптамадан өткен. Осы бюджеттік тапсырыс болған кезде, қайта қарастырған кезде тағы да бюджеттік тапсырыс беріп, біз қаражат сұраймыз. Ол екі үйді салуға жоспарымызда бар. Сондықтан осы бағытта жұмыс атқарамыз. Бұнымен қатар меценаттарды тартып жатырмыз, жеке кәсіпкерлердің қаражаттарына салуға да жоспарымыз бар. Ол жақын арада шешіледі деп ойлаймын. Өткен жылы шағын шаһарда мемлекет қаражатынан екінші дәрежелі 25 пәтер сатып алынған. Сонымен қатар кәсіпкерлердің қаражатымен тағы 5 үй берілген болатын. Алмат Хамит, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Текелі. Қытай елінде өршіп тұрған коронавирусқа байланысты әлемде медициналық маскаға сұраныс артты. Сондықтан кейбір мемлекеттер ішкі нарықты қамту үшін экспортты тоқтатқан. Қазақстандағы 4 зауытта осылардың тізімінде, соның бірі Ляуданындағы Dolce Farm кәсіпорны. Зауыт қазір күшейтілген режимде жұмыс жасап жатыр. Жылдық тапсырысты еселеп орындауда. Мұнда күніне 80 мыңнан аса медициналық маска өндіріледі. Мамандардың айтуынша, Қытайдағы жағдайға байланысты қазір сұраныс артқан. Мәселен, жылдық жоспарлары бойынша 11 миллионнан аса өнім өндіретін. Қазір дәл осы көлем аптасына тапсырыс түсуде. Бұл зауытқа республикадан түсіп жатқан тапсырысты орындау үшін тәулігіне 5 миллион медициналық маска шығару қажет. Ал кәсіпорын қуаттылығы айына 2,5 миллионға ғана шақталған. Яғни қор 2 аптаға ғана жеткілікті. Сондықтан өндіріс мекемесі күшейтілген режимге көшкен. Перешли на усиленный режим работы. Қазір біз жұмысшыларды үш ауысымға қойдық. Олар кезекпен келіп, өндірісті тоқтатпай 24 сағат жұмыс істеп жатыр. Тәулігіне максималды өнім шығаруға тырысып жатырмыз. Жалпы біздегі бетперделер барлық медициналық талаптарға сай. Кәсіпорында бір қабатты, көп қабатты, көмір фильтрлі, балалар мен ересектерге арналған респираторлы бетперде сияқты өнімнің 10-ға жуық түрі өндіріледі. Олардың әрқайсы фильтрларымен ерекшеленеді. Соған байланысты бағасы да сәйкестендірілген. Мамандардың айтуынша, сұраныстың күрт артуы шикізат тапшылығына келген. Шикізатымыз бізге қазір 10 күннен астам уақытқа ғана жетіп отыр. 70% шикізатты біз Қытай мемлекетінен алатынбыз. Шекарасының жабылғанына байланысты шикізаттың бағасы өте қымбаттап жатыр. Қазір перекупшіктер келіп, әртүрлі баға бізге ұсыныс жасап отыр. Мысалы, бір шикізаттың бағасы 5 есеге артып отыр, 10 есеге артып отыр. Соған байланысты біздің де бағамыздың артуы мүмкін. Қазір зауытта 400-ден аса жұмысшы бар. Мамандар үлкен көлемді тапсырысты уақытымен орындау үшін әлі де жұмыс күші қажет екенін айтады. Сондықтан олар Іле ауданы мен Алматы қаласының тұрғындарын жұмысқа шақырады. Қаптаушылар, операторлар өте қажет болып отыр, келіп жұмыс істеп табыстарын табуға болады. Және де егер бір сұранысымыз бар, бізге автобус және де қатынасын жақсылатып берсе. Себебі қаладан келетін адамдарға да өте қиын, бірақ автобус жүреді. Сондықтан Грестен, болмаса Жаңадәуірден, жан жақтан бізге автобус жөндеп берсе жақсы болатын еді. Жалпы Dolce Farm зауытында бетпердеден басқа бір рет қана қолданатын 200-ден аса медициналық өнім шығарылады. Олар әзірге экспорттың тоқтауына байланысты республиканы қамтып отыр. Мадина Берікқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан. Кәсіпкерлер қуанып жатыр, мораторий жарияланды. Белгілі бір бөлігі алдағы 3 жылға 3 түрлі салық түрінен 100% босатылды. Арнаулы салық режимдерін қолданатындар микро және шағын кәсіпкерлік иелері. Аз емес, Қазақстан бойынша 1 миллион 200 субъекті, яки елдегі бизнес өкілдердің 75%.
Алматы облысының аумағында бизнеспен айналысатындар саны 141 мыңнан асады. Оның 94296-ы табыс салығынан босатылып отыр. Бұл қатарда шағын бизнесін 10 жыл жүргізіп отырған Ильяс Меруерт Қалмақбаевтар бар. Ағайындылар заңға сай жыл сайын салықтық міндеттемелерін орындап келген. Айтуынша салық кодексіне енгізілген жаңашылдық оларға айтарлықтай соманы үнемдеуге мүмкіндік береді. Прошлом году мы платили подоходный налог 3%. Егер біз өткен жылы табыс салығының 3% төлесек, бұл миллион теңгеге жоқ. Биылғы жылы бізді мемлекет осы салықтан босатты. Біз өте қуаныштымыз. Енді 3 жыл бойы 3 миллионға жоқ жиналған қаражатты мен өз бизнесіме, оны кеңейтуге жұмсай аламын. Биылғы 1 қаңтардан бастап, 3 жылға кәсіпкерлердің белгілі бір санаты толығымен салық төлемдерінің 3 түрінен босатылды. Бұл патент бойынша жұмыс істейтіндерге, жеке табыс салығы, оңайлатылған декларация бойынша жұмыс істейтіндерге, корпоративтік және әлеуметтік салық, сондай-ақ шаруа қожалықтары бірыңғай жер салығынан босатылады. Ал жер қойнауын пайдаланушыларға, акцизделетін өнім өндірушілерге, ойын бизнесіне және сыртқы экономикалық қызметке қатысушыларға бұл жаңалық қолданылмайды. Тағы бір қоса дейтін жайт. Шағын бизнес субъектілеріне тексеру жүргізуге 3 жылға мораторий енгізілді. Шағын кәсіпкерлікке жататындар 300 мың есеп көрсеткіші есеп айлықтарына жататын жалпы орташа жылдық табыстар аспайтын және де жұмысшылар саны 100 адамнан аспайтындар. Микро кәсіпкерлік субъектілерге жататындар ол 30 мың шағын айлық есеп көрсеткіштен аспайтындар және де 15 жұмысшы санынан аспайтын кәсіпкерлер жатады. Тағы бір ескеретіні, егер сіз кәсіпкер ретінде тіркелмей, бизнес бастап кетсеңіз, бұл мораторийге ілінбейсіз. Сонымен қатар, кірістер департаментінің қызметкерлері аталған санаттағы субъектілер онлайн бақылау кассалық машиналармен пост терминалдарды міндетті түрде пайдалану қажеттігін айтады. Қазақстан Республикасы заңнамасымен оларды есепке қоюда тексерулердің күші жойылмайды. Айта кету керек, Алматы облысында салық міндеттемелерінен босатылған кәсіпкерлер есебінен мемлекет қоржыны 7 миллиард 32 миллион теңгеге қағылады. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Судың да сұрауы бар. Естідіңіздер ме? Елімізде борышкер жедел алдын алу шарасы жүргізіліп жатыр. Яғни мамандар көшеден мемлекеттік салық және айыппұл төлемей жалтарып жүрген жүргізушілерді тоқтатып, берешегін өндіруде. Облыстық жол полиция қызметкерлері соңғы 4 күнде 3 миллион теңгеден аса ақша өндіріпті. Бұл тексеруге сот орындаушылар мен мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері де қатысқан. Олар борышкерлерге заң баршаға ортақ екендігін алға тартып, мүмкіндігінше қарызды өтеу қажеттігін түсіндірді. Жол жүру ережесін бұзған үшін салынған айыппұлдарды мерзімінен бұрын төлесе, жеңілдіктер бар екенін де түсіндірді. Сондай ақшара барысында мемлекет алдындағы берешегі көп 12 автокөлік айыппұл тұрағына қойылды. Жыл басынан бастап бүгінгі күнге дейін 9 миллионнан артық ақша өндіріліп, қазынаға құйылды. Басқа мемлекеттен келген автокөліктердің айыппұлдар көп болатын болса, сол автокөліктерді біз айыппұл тұрақты айыппұлға жабуға шектеу қоямыз. Кадет сыныбы. Естіген боларсыздар, Ләуданындағы нөмір 7-ші мектепте жыл бұрын құрылған еді. Болашақ өрт сөндірушілер, құтқарушылар. Эксперименталды жоба. Арнайы сыныпта арнайы бағдарламамен 30 шақты бала тәрбиеленіп жатыр. Аптада Талдықорғанға экскурсиямен келді. Төтенше жағдайлар департаменті басшылығы салалық мүмкіндіктерін таныстырды. Шеберлік сағатын өткізді. Қаланы аралатты. Соңында балаларға тосын сый жасап, облыс әкімі Амандық Баталовпен кездестірді. Қазақстан Республикасына қызмет етем деп сапқа тұрған кадеттер 5-ші сынып оқушылары, болашақ құтқарушылар бұл салаға үлкен қызығушылықпен қарайды. Кадеттер сабақтан тыс уақытта арнайы мамандар көмегімен құтқару қызметінің қыр-сырын үйреніп жүр. Әрқайсысы алғыр, зерек. Вот вы пример для всей республики. Уже видно, что каждый из вас болашақта керемет адамдар боласыңдар. Сіздерден басқалар үлгі алады.
болашақта үлкен сондай міне ағаларыңдай құтқарушы боласыңдар. Кадет сыныбы 2019 жылы Іле ауданына қарасты Өтеген Батыр ауылындағы 7-ші орта мектепте құрылған. Қазір 30-ға жуық бала оқиды. Арнайы білікті мамандардан сабақ алады. Жас құтқарушылар смарт сарбаз немесе жас өрт сөндірушілер болып есептеледі. Енді келешекте мұндай жас құтқарушылар сыныбын көбейту жоспарда бар. Тағы да басқа сыныптарды ашып көмектесу керек. Басқа аудандарда да осыны жасауға болады. Булат, еще дело даже дело в том, что по всей республике только вот у нас открыто, именно в Алматинской области. Облыстық төтенше жағдайлар департаментіне келген кадеттерге арнайы экскурсия шеберлік сағаты ұйымдастырылды. Болашақ құтқарушыларға алғашқы медициналық көмек көрсету, өрт сөндіргішті пайдалану, мұздағы сақтық, өрт қауіпсіздігі ережелерін арнайы мамандар жете түсіндірді. Мектеп қабырғасында білім алып жүрсе де, бұл оқушылардың мамандардан түйген білгені аз емес. Автоматта қалай шашу керек, қалай жүрген керек, әрине ол жердегі қауіпсіздік ережесін бізге үйретуді және де мылтықты қалай ату керек және оны қалай дәл тигізу керек, сол жолында да құпиялар бізге айтылып, қауіпсіздік ережесі сақталуда. Және қоян қолтық шайқас әдістемесі бізге беріледі. Сондықтан көп ашылғанын әрине дұрыс деп санаймын. Бізде яғни рухани және физикалық түрде патриотизм сияқты патриоттық сезім бізде оянылды. Жоба авторы Ертай Андосовтың айтуынша, ол бұған дейін 2013 жылы жас шекарашы эксперименттік сыныбын ашқан, 2016 жылы 7-ші мектепте жас полиция, ал былтыр смарт сарбас жас құтқарушы кадет сыныбын құрды. Бізде сабақтың бәрі сағат 7:45-те басталады. 7:45-те бізде построение болады әскери ретінде. Оның кейін бұлар общий білім сабағына кетеді. Сағат 12:30-ға дейін сабағы бітеді. Сабағы 12:30-да бұлар түскі асқа барады. Түскі астан кейін түскі развод дейміз. Ол сағат 1:30-да. 1:30-дан бастап балалар сағат 3:30-ға дейін тек қана әскери сабақтар өтеді. Ояқта әскери бағдарлама бойынша атыс дайындығы, саптық дайындық, тактикалық дайындық. Рахат Рахымжанов, Абзал Нүсіпов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ешкімде еш нәрседе ұмытылмайды. Қызылағаш оқиғасына 10 жыл. 10-шы наурызда ескалу шаралары өтеді. Алапат-апат бейқам жатқан ауылды бір түнде тасталқан еткен еді. Ел береке бірлігінің арқасында қалпына келтірілді. Орнында бар оңалар деген. Бүгінде Қызылағашта өмірде өзенде арнасымен толықсы бағып жатыр. 10 жылдық жақындаған сайын ауыл тұрғындары сана сандықтарын ақтарып, өткенді жиі еске алатын болып жүр. Ауыл тұрғындарымен аптада Кәмшат Мұхамеджан кездесіп қайтты. Баланы бауырына басқан ана, әйгілі Қызылағаш оқиғасындағы басты көрініс. Арада 10 жыл өтті, бүтіндей бір ауылды жайпаған апаттың ізі санада әлі күнге қалып қойды. Ал аман қалғандар тірлігі бүгінде басқаша. Қызылағаштың бүгінгі келбеті көз қуантарлық. Бүгінгі келбеті дейміз, бүгіннен бұрын кешегісі болған. Тоғыз жолдың торабындағы тас мүсін соны айғақтап тұрғандай. Апат құрбандарына арналған ескерткіш көрген жанның көңілін толқытпай қоймайды. Әкеге қолғанат болып жүгіріп жүрген тасқын 10 жаста. Дәл Қызылағашты су басқан күні өмір есігін ашқан. Бүкіл ауыл дүрлігіп апатпен арпалысып жатқан кезде анасы бойындағы баласын аман алып қалумен есі шығады. 9 ай күткен толғағы тап сол күнге тура келген. Әке жүрегі де жамандықты сезгендей көлік тауып алдымен жұбайын перзентханаға жеткізуге асығыпты. Таң ата сүйіншілеген хабар жетеді. Жолға шығарып әйтеу талдырған қарай әмінесін өткізген. Осы жағдай менің болып кетті мен өзім осы. Құдайға шүкір енді өзірге барған аман есен босанып ел жұрттың арқасында. Енді 10 жыл болды, одан бері қарай 10 жыл болды. Балаларым да өсіп алдына кетті, тасқыным да биыл міне 11-ге кеп қалды ғой міне. Бұдай ерзетіп әзір қолғанат болып жатыр осы. Малға қарайды, анау қарайды, мынау қарайды. Сол енді Құдайға шүкір деп жатырмыз енді. Бала тасқынның табиғаты тіптен бөлек. Елгезек, тым жылдам қимылдайды. Зерек мұғалімдері де ауылдағылары да жай бала емес деп жиі айтып жатады екен. Үйдің кенжесі болса да жауапкершілікті бір кісідей сезінеді. Періште арманы тәртіп сақшысы болу. Әке шешемді, әпкелерімді қорғап жүргім келеді дейді. Ал көктемдегі қорқыныштан кейінгі отбас қуанышы қазір осы тасқын. Мына бала дүниеге келсе, аман есен жаным қалса дедім, сол тілеуімді Алла тағалам берді. Аллаға шүкіршілік. Өте жақсы, ақылды, беспен оқып жатыр. Болашақта бір енді
осы Қазақстанымның бір жақсы, бір азаматы болады деген үмітім бар, беспен оқып жатыр. Айшуақтың да аман қалуы екі талай еді. Е, ол да апаттың дәл ортасынан аман шықты. Ол кезде жасы небәрі үште болатын. Тереңдігі 5 метрлік топан су олардың да баспаналарын түгел басып кірген. Шарасыздан естері шыққан атанасы қауіпсіз деп моншаны паналайды. Алайда апат бой бермейді. 7 сағат бойы кеуделеріне дейін келген мұздай судың ішінде қалады. Өзім кетсем де қызым қалсын деген әкесі айшуақты таңға дейін төбесіне көтеріп тұрған екен. Енді аман қаламыз деп барлық қойшын айтқан дейін моншаға. Содан айтып енді түнгі сағат 1:30 болғанда су келді. Су келген кезде моншаның есігін ашып қойдым. Моншаның есіктерін су жұлып-жұлып алып кетті. Содан соңғы есікті, артқы есікті ұстап алып қалдық. Енді өлген деген осы екен деді ол кезде. Енді қорқынышты өте. Баланы ұстап тұрдық, суға тигізбей. Ол ұйықтап жатыр ол кезде. Өмір мен өлім арасындағы сол сәт Дәукен ағаның әлі көз алдында. Есіне алып, көз жасына ерік беріп алды. Үш жасарлық періштенің періштесі қақты. Ол болмағанда кім білет деп отыр. Таңата құтқаруға келе жатқан көлікті көргенде екінші өмірлері басталғандай. Мен 2:30 бекен баталып мұза келді. Оның алдында 2 рет машина келіп, бізге жете алмай кетіп қалды. Содан баталып аға өзі келіп, мен жаным халықтың артық емес, бәрімен бірге боламын, не көрсекте бірге көреміз деп, соңында соғыс Урал машинамен келіп, бізді құтқарып алып шықты. Тәуекел деп. Амандық Абасұлы өзі барып аман алып шыққан айшуақ бүгінде 13-те. Әдемі қыз болып бой жетіп келеді. Ол да сол күнгі оқиғаны жақсы біледі. Атанасымен жыл сайын наурызда Құран бағыштап, еске алуды дәстүрге айналдырған. Келгенімізді естіген сәтте қолына қаламын алып, жүрек жарды алғысын өлеңге сыйғызды. Қасірет келді сол күні, жайпап кетті сол түні, топан су басты ауылды, ұмытпаспыз біз мұны. Халықты қайта құрғызды, үйлерді де тұрғызды, Баталов мырзаға рахмет, еске аламыз біз бұны. Тіршілік тоқтаусыз сол бір сұрапылдың өткеніне 10 жыл толды. Қазір Қызылағаш басқаша, қайта түлеген, жаңарған, бәрі жаңаша. Тасқыннан кейін ел билігі Қызылағашты қалпына келтіруге барын салды. Облыстан арнайы штат құрылды, күн-түн демеді, ауылға жан бітірді. Небәрі 3 айдың ішінде бүлінген нысандар бой көтеріп, қолданысқа беріле бастады. Тасқын тауқыметін тартқан елдің еңсесі көтеріліп, алды шаңырақ алып, шаттанып жатты. Заманауи үйлер, мектеп, емхана, мәдениет үйі. Қазір ауылда адам саны да өскен. Апат жылдарында мектепте 230-ға жоқ бала оқыса, бүгінде саны 630-ға жетіпті. Жалпы мектептің алғашқы іргетасы 1847 жылы қаланған, ол бастауыш мектеп болып қаланғандықтан бүгінгі таңда бір ғасырға жоқ мектеп тарихы болып есептелінеді. Содан бері апат жылдарынан бері бүгінгі таңда мектептің ішкі күйі десек болады, заманауи талаптарға сай жабдықталған. Оның ішіндегі айта кететініміз кең жолақты интернет желісі, онымен қатар физика, информатика, ағылшын кабинеттерінің заманауи талапқа сай құрал жабдықтармен қамтылуы. Қызылағаштықтардың негізгі кәсібі ауыл шаруашылығы. 620 түтін бар. Мал өсіріп, егін салып, жерден нәсіп тауып отыр. 150-ге жуық шаруа қожалығы жұмыс істейді. Ауылдағы ағайынның ендігі тілегі мамыражай күндегі тынымды тірліктерін маздату. Камшат Мұхамеджан, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Абайдың 175 жылдығына тарту Талдықорғанда Абай трагедиясы алғаш рет сахналанды. Қоюшы режиссер Шыңғыс Айтматов атындағы халықаралық сыйлығының лауреаты Қуандық Қасымов, басты рөлді мәдениет қайраткері Базарбек Тоқымтаев сомдады. Абай трагедиясы 1939 жылы жазылған заңғар тұлға Мұхтар Әуезов пен әйгілі орыс жазушысы Леонид Соболевтің туындысы. 4 актілі, 7 суретті трагедия. Әуезовтің Алматыдағы әдеби мемориалдық музейінің мұрағатында 3 нұсқасы сақтаулы. Әр бетінде қаламгердің түрлі сиямен жазған түзетулері жеке автографы бар. Алғаш рет 1940 жылы Қазақ академиялық драма театрында қойылыпты. Режиссері Асқар Тоқпанов еді. 1962 жылы Мұхтар Әуезовтің өз режиссерлігімен де шығыпты. Қысқасы 80 жыл сахнадан түспей келеді. Әйтсе де дәл Абай жылында құнды мұраны сахнада бірінші болып жарқ еткізіп жаңғыртқан жетісулық актерлер.
әубастына ғабайдың шындығыз деп шарқыруымен басталады. Өзі дос көріп, шәкірт санап жүрген Айдардың жағдайына араша түсет. Ола жарымен көңіл қосып, ғашықты ғаламатында жүргенімен мұнысын көпшілік құп көре қоймайды. Нарымбет Оразбай бастаған топ ескі заманның соқырлығын танытып, екі жастың әрекетін өлімге таныйды. Бойынымда қарғыланмасын, қарғыла кеткен үш сөзім айтыңыз ақсақан. Бидің айтқан билігін енді біз баяндайық. Жиренше Абайға ағайынмен араздасып қайтесің, кетіспе деп көндірмек болады. Алайда Абай Айдарды жеңдеттердің жемтігі етпейді. Қалың қарындастың қарғысын ойлап, ажарды да жылатпайды. Би біреу дауекеу болған тұста қанатына тығылған қаршадай ақынды арашалап қал деп керімге иек артады. Сол сенгені иттігін жасап, Айдардың ақындығына іштарлық танытып, қарсы топқа қосыла кетеді. Ақырында ұрттатады, өлім құштырады. Абайдың да басына қамшы үйіргендерге септеседі. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп екі ұрттың. Осылайша басақының басына түскен шерін көзбенде, сөзбенде жеткізе біледі. Мыңмен жалғыз алысқан түсі дөп басылып, осы шағын кеңістікке ықшамдалған. Салмақты трагедияда режиссер тартыс пен күреске толы оқиға желісін лайықтап қоя білген. Сахнада негізгі әрекет етуші Абай болғанымен спектакльдің көрерменге түйдек-түйдек ой айтар, түйінді тұстары көп. Жетісулықтар тамашалаған жаңа қойылымға Қуандық Қасым арнайы шақыртылып режиссерлік еткен. Мен Абайдың портретін салмаңдар дедім. Өйткені ол портрет бәрі сіздердің жан дүниелеріңізді соған алып барып, керемет бір сәттерге бөлейді деп ойламаймын. Егер де сіздер өздеріңіз түсініп, өздеріңіз осы Абай екенімді сезінсем деген ниетпен жұмыс жасасаңыздар, онда сіздердің бет әлпетіңіздегі, жүзіңіздегі портретке де қарамайды. Адам бәрін түсінеді. Абайдың қандай тағдыры болған, қандай қиыншылығы болған, қандай қуанышы болған, қандай жеңісі, қандай жеңілісі болды, осының барлығын бүгін көрсетуге тырысамыз. Абай трагедиясы ақынның мерейтойы қарсаңында елімізде алғаш болып сахналанып отыр. Бас ақынның өмір шығармасын насихаттаған бастама мұнымен шектелмейді. Жетісулық театр ұжымы жыл бойы туындыны көрерменге ұсынбақшы. Ал мамыр айында Абай трагедиясы Түркияда көрсетілмек. Абай жылына орай енді біз Бекендіремова театры, бізде облысымызда білесіздер, 6 халықтық театрлар бар. Абай күндерін, Абай апталығын өткізіп, бүкіл облысымыздың театрларымыз қосылып, Абай апталығын, Абай айын өткізсек деген сондай ойымыз бар. Жаңа қойылымға театр ұжымы бір айдан аса әзірленіпті. Абай образын мәдениет саласының үздігі Базарбек Тоқымтаев сомдап шықты. Зерделі ойлы шығарма көрермен қауымның қайғайсын болсын толғандырмай қоймады. Көпшілік тапжылмай тамашылады, соңында тік тұрып қошемет білдірді. Қатты сау болған кезде бір айтқаным бар еді. Абайды жылатқан қазақ, басқа оның қасында басқа қазақ тұрған ба деп. Сол тағы да бір қол болып, керемет ұнады. Қамшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада да жақсы жаңалықтар ғана жеткізуге жазсын. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.